تاريخ أغاي да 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 я құрметті достар саламатсыңдар ма бастай беріңдер бүгін тақырып ботай мәдениеті болады бастаймыз я осылай серьезно болып тұрсаң да я ендеше бастай берейік я ботай мәдениеті еліміз аумағында энеолит яғни мыс тас дәуіріне жататын бірден бір ескерткіш орналасқан аумағы солтүстік қазақстан облысы айыртау ауданы қазан ауылдық округіне қарасты Никольская елді мекенінен оңтүстік шығысқа қарай 1,5 шақырым жерде. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, сонау 70-ші жылдары осы қонысқа жақын жерде ағып жатқан Иман Борлық өзенінің жағасында ойнап жүрген балалар сүйектен, тастан және балшықтан жасалған бұйымдарды тауып алады. Ежелгі дәуірге жататын бұл дүниелерді жергілікті мектептің директоры, тарих пәнінің мұғалімі Исламбек Зәкәрияұлы Көкшетау қаласындағы тарихи өлкетану мұражайына тапсырды. Арада біраз жыл өткен соң Көкшетау мұражайынан аталған жәдігерлерді көрген Қызылжар педагогика институтының жас ғалымы Зайберт дереу ат басын Ботайға бұрып арнайы экспедиция ұйымдастырды. Нәтижесінде дүниежүзілік археология тарихына жаңа бетбұрыс жасалды. Қонысқа алғаш рет 1980 жылы қазба жұмысы жүргізілді. Зайберттің экспедициясы Ботайдан шамамен 70 мың жылқы сүйегін тапқан екен. Қазіргі балалар да телефонға телмірмей далада ойнаса, біраз дүние табатын сияқты. Құрметті достар, сіздер телефонда неше сағат отырасыздар? Комментарияға жазып кетіңіздер. 2017 жылы 570 шаршы метр, 2018 жылы 224 шаршы метр аумақты топырақтан тазартылып, 8 бұрышты жаздық баспана және адам қаңқасы сонымен қатар тастан сүйектен жасалған мыңға жуық артефакт табылса, 2019 жылы 312 шаршы метр аумаққа археологиялық қазба жұмыстары жүргізіліп, 6 және 7 бұрышты құрылыс қаңқасы анықталыпты. Бұлардың шұңқырлық тереңдігі қазіргі жер қыртысынан 90-110 метр, бөлмелерінің аумағы 56 шаршы метр екені анықталды. Сонымен қатар сыйымдылығы 0,2-0,3 және 20-30 литр болатын қыш ыдыстар мен 200 мыңнан астам әртүрлі артефакт табылса, осылардың 80% тас құралдар. Жылқының астыңғы жақ сүйегінен жасалған қол орақтар мен шағын шалғылар, ағаш өңдейтін үскілер, киім тігетін табан инелер және сылатын қырғыштар және 44 дана ою безендірілген бұйымдар да табылған екен. Еуропалық ғалымдардың зерттеуіне қарағанда адам баласы жылқыны қолға үйреткеніне 55 мың жылдан асыпты. Әр өркениет тарихына жылқылар алғаш рет қазіргі Украина топырағында қолға үйретілді деген тұжырым болған. Алайда соңғы зерттеулердің қорытындысы бойынша өркениеттің Азияда табылған дәлелденді. Осы неге деймді, сол кездегі адамдар именно жылқыны қолға үйреткен екен. Несімен адамдарды жылқы баурап алды? Ойларыңыз болса, комментарияға жазып кетіңіздер. Ағылшын зерттеушісі Кимберли Браун Лос-Анджелес Таймс газетіне сілтеме жасай отырып, Хорсе, яғни аттая, журналға жазған еңбегінде жылқы түлігі еуропалықтар ойлағаннан көп бұрын Азияда қолға үйретілген дегенді меңзеп отыр. Ағылшын зерттеушісінің пікірі Ботай қонысы маңына жүргізілген қазба жұмыстары барысында дәлелін тапты. Аталған археологиялық жаңалықтың құндылығы жайлы Еуропалық National Geographic News атты ғылыми басылым қазіргі күні Қазақстан деп аталатын елдің жерінен мекендеген далалық өлке тұрғындары алғаш болып жылқыға мініп оның сүтін ішкен деген пікір жазып кетті. АқШ-тың Нью-Йорк қаласындағы Хардуик университетінің зерттеушісі Давид Антони егер ботайлықтар биені сауып сүтін пайдаланған болса, бұл жылқылар жабай емес, яғни қолға үйретілген жануарлар деп түйін сөзін айтқан екен. Сондай-ақ Ботай қонысы маңына археологиялық қазба жұмыстарын жүргізген Ұлыбританиялық жетекші ғалым Эксетер университетінің қызметкері Алан Оутрам біздер тапқан жаңалықтан түйгеніміз байырғы адамдар біз ойлағаннан да өнертапқыш екенін көріп отырмыз дейді. Адамдардың жылқы малын қолға үйреткені емес, бірінші кезекте оны көлік құралы ретінде тұтынғаны тарихи
маңызды. Себебі адамдар жылқыны ерттеп мінгеннен бастап адамзат тарихында үлкен сілкініс жасалды. Қазіргі техника дәуірі өркендеген заманның өзінде жылқы түлігі тарихи шаруашылық маңызын жоғалтқан жоқ. Достар, осымен бүгінгі тақырымызды аяқталдық. Қазақша контентке оң баға беріп қолдайық. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Тарих Ағай.